сәлем досым әсерлі де қызықты ой саларлық әңгіме іздесен өмір жолы арнасына қош келдің арнама тіркеліп лайк басып достарыңмен бөлісуді ұмытпа күтпеген махаббат ту мына құрғыр кептелісте бәле болды ғой деп асығып келе жатқан және бір киіп алды үлкен шаһардың машиналары да көп оның үстіне елдің бәрі жұмыстан қайтып жатқан кез бір тоқтап бір жүріп келе жатқан машинаның рөлін ұстаған оның шыдамы таусылып ақ отыр әупірімдеп кептелістен де шыға салып көше қиылысынан бұрыла бергені сол еді оң жақ тұстан әлдене сарт ете қалды жүрегі зырқ еткен жәния машинасын кілт тоқтатып жан ұшыра сыртқа шығып қараса әлде бір ер адам орнынан тұрып жатыр екен аялдамада тұрған жұрт улап шулап жиналып қалыпты қорыққаннан дірілдеп қалшылдап кетті машина бұрылған сәтте әлгі адамды жанап өтіп құлатып түсірсе керек абырой болғанда аман екен жүрегі орнына түскен жәния қуанып кетіп жүріңіз отырыңыз ауруханаға апарайын деп бәйек болды да қалды бірақ жаяу жүргінші оның айтқанына көнбестен ауруханаға барудан бас тартты қорықпай ақ қойыңыз мен вокзалға кетіп бара жатыр едім пойыздан қалып қоярмын деп кетуге ыңғайланып қашқақтап жатыр сол сәтте қиқулатып майы көлігі де келе қалды әлдекімдер жақын маңда жүргенін шақырып үлгерсе керек олар келе салып жанияның бар құжатын тексеріп жатқанда әлгі жүргінші де біртіндеп жылыстап жоқ болыпты жан жағын көзбен шолып абдырап қалған жания жалма жан асқарға телефон шалды алайда болған істің мән жайын естіген соң ол бірден білмеймін не істесеңде өзің шеш деп тұтқаны тастай салды асқар жанияның көңілдесі әрі жұмыстағы бастығы бірге жұмыс істеп жүргендеріне міне сегіз жыл болып қалды бірақ соңғы кездері екеуінің арасында жиі келіспеушіліктер орын алып жүр маи қызметкерлері зардап шеккен адамды өз көздерімен көрмеген соң жәнияны полиция учаскесіне алып келді бірақ сол жердегі жүргіншілердің ол адамның өз аяғымен тұрып кеткені туралы айтқандарын есепке алып аты жөнін мекен жайын жазып алған соң жәнияны еркіне қоя берді көзді ашып жұмғанша жайсыз жайтқа тап болып қалған және әлі де өзіне өзі келе алмады асығып келе жатқан шаруасы да жайына қалды көкейінен әлгі адам кетер емес ол неге кетіп қалды екен өзің кінәлі сезінгендей болғаны нес өзі бір жерге барып құлап қалғаннан сау ма деген сұрақтар мазасын қашыра берді үйіне қарай ілбіп басып келе жатқанда асығыс едім вокзалға кетіп барам деген сөзі есіне түсе кетті де салып ұрып вокзалға тартты вокзал іші ығы жығы халық не де болса іздеп көрейін бірақ үлгермей қалсам қайтем деген оймен жания әркімнің бетіне үңіліп иықпен қақса алға жылжыды пойыз күткен жолаушылар орындығын көзбен шолып келе жатып әлгі кісіні көріп қалды жақындай бергені сол еді ол да мұны көріп қалып орыннан тұрып кетуге ыңғайланды жәнияның енді қайда барасыз деп еді мен бұл жақтың адамы емес едім соны білмей отырмын деп жауап қатты әлгі ер адам өзін онсыз да кінәлі сезініп тұрған жания оның бұл жауабына қуанып кетті онда мүмкін сізді қонақ үйге орналастырсам қайтеді деді бірден бірақ ол тағы да ат тонын ала қашты жоқ рахмет рахмет сізге осы жерге түней салармын оныңыз не мына кісінің бұл кінәлі болса да бәрінен бас тартқанына қарап не жақсы адам екенін немесе бұлай ұстауының басқа бір себебі барын түсіне алмай және аздап ойланып қалды содан соң жүріңіз біздің үйге барайық шай ішіп демалып алыңыз ертең пойызға өзім отырғызып салам деді сөйтіп оны қояр қоймай үйіне алып келді және қала орталығындағы үш бөлмелі пәтерде тұрады өзін мұқан деп таныстырған әлгі адамның сақал мұрты өсіп кеткені болмаса жасы қырық қырық бестер шамасында сияқты күтім көрмеген демесеңіз келбеті де жаман емес екеуі үн түнсіз шай ішті мұханның көп сөйлемейтіні ау бастанақ аңғарылған жанияның сұрақтарына селқос қана жауап беріп отыр бұл үнсіздікті телефон бұзды тұтқаның арғы жағындағы ер адамның даусы әлдене деп қаттырақ шығып жатыр соған қысылды ма жания сіз отыра тұрыңыз мен қазір келемін деп есікті сырттан бекітіп шығып кетті үйдің иесін сәл күткен соң диванға жатып қисая тұрмақ болды ей сен кімсің деген дауыстан селк етіп оянды қарсы алдында өзіне тесіле қарап бір бойжеткен мен жігіт тұр екен сөйтсе бұл ұйықтап жатқанда олар қалтасын тінтіп түрмеде босатылды деген қағазды тауып алыпты мына екеуі артық қимылды аңдып бас салайын деп тұрған тәрізді әлгі бойжеткен бірден телефонға жармасып милиция шақыртпақ болды сонда мұқан отырған орнынан атып тұрды да керек емес айналайын мен кетем қазір деп есікке қарай ұмтылды мұқан далаға шығып жасырын бұрышта сәл тұрды бастапқыда байқалмағанымен күздің қара суығы өнменнен өтіп барады ендігі ойы басының аманда вокзалға жетіп алу жаңағы үйдегі бойжеткен жанияның қызы жібек ал жігіт сол қыздың жігіті жандос еді жандос ауқатты отбасының баласы бірақ қашан көрсең де сымпиып аузын қу шөппен сүртіп жүргені ал жібек жандос үшін бар ақшасын аямайтын бұған жандос та дәндеп алған ақша керек сәтте жібектің жанынан пайда бола кетеді бүгінде айналшықтап жібекке жеткен клубтың мотоциклін соғып алыпты соған 500 доллар керек болып тұр дейді ол жанияның үйінде ақша барын біледі өткенде жібектің анам жаңа көлікке ақша жинап жүр деген сөзіне құлағы елең ете қалған жібек те оның осы бір жаман әдетіне көз жұмып қарайды екеуі үйге келсе диванның үстіне жұпыны киінген сақал мұрты өсіп кеткен қаңғыбасқа ұқсас біреу ештеңені сезбестен ұйықтап жатқан еді жібек таңырқап тұрып қалды бұл кім болды екен ал жандос бірден оның қалтасын тінтіп көріп еді ұсақ ақшадан өзге тілдей қағаз тауып алды бұл мына адамның түрмеден босатылғаны туралы қағаз еді жібектің зәресі ұшып кеткенмен бұл үйге басқа мақсатпен келіп тұрған жандос арам ойының оңай жүзеге асатынына іштей қуанып кетті сөйтіп ойын жібекке айтып ақыры оны көндіріп үйден алынған 500 доллар ақшаны мына бейтаныс біреуге жаба салмақ болып шешті жанияға телефон соққан асқар еді мен сыйлаған әлгі алтын білезікті қайтар әйелім біліп қойса бәле болады деп дәл бір жания бермей қоятындай бірден қатқыл дауыспен үн мен қазір келіп алып кетем уақыт жоқ деген соң жания сыртқа шығып кетіп еді асқарды біраз далада күтті оның мұндай пасықтығын білсе жоламас еді ғой өзі ғой өлердегі сөзін айтып сонымнан қалмаған әйтпесе жолар болған едім өзін де әбден кінәлап болған соң ол машинасын сырғыта жеткен асқарға қолындағы білезігін шешіп үн түнсіз лақтырып жіберді де кері бұрылды асқар да енді қайтем мен байғұс дегендей мүләйімсіген түр танытып ештеңе айтпаған қалпы кете барды өзін қорланып қалғандай сезінген жания далада біраз жүріп қалған екен есікті аттай бергенде ақ жібек пен жандос үйге кімді кіргізіп жібергенсің ол кім еді деп жарыса сұрақ қойды мұқаның кетіп қалғанын көрген жания қызына қабағын шытып оны қуып жібердіңдер ме оларың не неге мені күтпедіңдер оның бұл қалада ешкімі жоқ енді қайта кетті екен енді қайда кетті екен деді жібек те де осы сөздерді күтіп тұрғандай ой мама қайдағы біреуді қайдан тауып әкелгенсіз ол өзі түрмеден шығыпты ғой мүмкін ол сіз жоқта үйді тонап кеткен шығар деп әңгімені басқаға ойыстырды осы сөздерден кейін жәния жалмажан жан ақша тығып қойған жерін тексерді ақша орында тұрғанмен санап шығып еді бүтіндей 500 доллар жоқ болып шықты жүрегі мұздап сала берді аяп жүрген адамы нағыз суық қол ұры болып шықты дегенмен егер ол адам алған болса неге барлық соманы алып кетпеген екен деген ойын қызын айтып көріп ол шоқ басып алғандай ышып түсті сіз қызық екенсіз ғой мама ол барлығын алып кетсем бірден білініп қалады деп қорыққан ғой деп бастырмалата жөнелді жания енді өкіне бастады қап көшедегі танымайтын біреуді үйге кіргізген өзіме обал жоқ оның өкінішін үдете түсейін дегендей жібек те қояр емес мама сіз осы адамдарға неге сенгішсіз ол енді біздің мекен жайымызды біліп алды ғой кейінірек қайта айналып келсе қайтеміз ал бұл уақытта вокзалға жетіп қалған мұқан жаниямен қоштаспай үн түнсіз кетіп қалғанын ұят болдау деген оймен оның үйіне қайтып баруды ұйғарды есікті жанияның өзі ашты мұқанды көре салғаннан ақ ол сіз не деген ұятсыз адам едіңіз бұл істегеніңіз не ақшаны ұрлап алып енді неғып қайтып келіп тұрсыз үйде ешкім жоқ шығар дедіңіз бе деп ашумен бір талай сөздер айтты қайдағы ақшаны айтып тұрсыз деп мұқан аңтарылып қалды ақша тығып қойған жерімнен 500 долларды қымқырып кетіпсіз мүмкін өзіңіз сұрасаңыз да берер медім деп жаньяның тамағына өксік кептеліп қалды сол сәтте жібектің аңысын аңдып үнсіз тұрған кейпіне көзі түсіп кетті де мұқан мен түрмеден шықсам да ұр емеспін ешқашан ешкімнің затын ұрлап көрген жоқпын сенбесеңіз өзіңіз білерсіз сау болыңыз онда деп қайтадан кері бұрылды далаға шыққан соң мұқанның көңілі алай дүлей күйге енді бәсе бағанаға жігіттің тым пысықтық таныпты тұрғаны ұнамап еді қараңғыда такси ұстамақ болып көше жаққа аяндай бергенде үйден жанияның қызының асыға шығып бара жатқанын көріп қалды ол бірден қызды қуып жетіп қолынан шап беріп ұстай алды да сенің анаңа жаның ашымайды екен неге көрмеген істі көрдім дейсің әлгі жылпос жігіт қайда қазір деп ізілдене сұрақ қойды жібек селк етіп шошып кеткенмен жаңағы адам екенін көріп аздап көңілі жайланғандай болды ол сірә бұл адамның нашар еместігін сезетін сияқты дегенмен мені кінәлайтын сіз кім едіңіз деп жұлқынып көріп еді мұхан оның айтқанына көне қоятын сынай танытпады қарсыласа берсе анасының алдында ұятты болып қалатынын сезген жібектің кінәні мойнына алуына тура келді амалсыздан жібек оны жандос тұратын үйге алып келді ол бесінші қабатта тұрады екен екеуі төртінші қабатқа жетіп қалғанда жандостың әлдекімдерге дауырға мақтанып тұрғанын естіді бұл ақшаны еш қиналмай ақ таптым ғой анау жібек сүйем күйем деп жабыса берген соң содан бір пайда таппақ болдым өткенде үйінде шешесінің жинап жүрген ақшасы барын айтқан оған ақша керек еді деп едім еш қиналмай ақ бес көк қағаздарды қолыма өзі салып бере салды енді тағы бір сылтау айтсам қалай екен оның мына жиіркенішті сөздерін естіп қорланып қалған жібек бетін басқан қалпы кері жүгіре жөнелді бұл сөздерден тұла бойын ашу қысып кеткен мұқан жоғары көтерілді де жандосқа ақшасын қайтарып бер деді зілді дауыспен бастапқыда ештеңе түсінбей қалған жандос мына адамды бағана жібектің үйінде көргенін есіне түсіріп қайта күжірей қалды бермесем қайтесің сен одан да көзіңді құрт қазір әйтпесе түрмене қайтып ораласың әкемнің кім екенін білмейді екенсің сол сәтте мұқанның жағасынан ала кеткен екі жігітті ол екі ұрып екі жаққа ұшырып түсірді де қане оңбаған алған ақшаңды қайтарып бер деп жандостың алқымнан қыса кетті жаны тәтті екен жандос ләм деместен қалтасындағы ақшаны суырып алып мұқанға ұстата берді ақшаны енді есіне қайтару үшін қайтадан жанияның үйін бетке алды бірақ есік алдына жақындап қалғанда сәкіде мұрнын пышылдатып жылап отырған жібекті көрді мұқан мә ақшаны анана апарып бер дегені сол еді ол жұлып алғандай сіз біздің өмірімізге араласпаңыз деді қатқыл үнмен мұқан сәл үнсіздіктен кейін жібектің жанына жайғасты да менің не үшін түрмеге түскенімді білесің бе деп әңгімесін бастап кетті менің жалғыз ұлым бар балам бес жасқа келгенде әйелім ауыр науқастан көз жұмды ұлымды ойлап қайтып отау құрмадым өзім зауытта біраз жылдар бойы инженер болып жұмыс істедім кейін одақ ыдыраған соң бар мен техникалық қызмет көрсету орталығын ашып алдым біз тұратын шағын қалашықта ол жұмыстан түскен пайда отбасымыздың күн көрісіне еркін жететін біреуден кеш біреуден ілгері өмір сүріп жаттық ұлым да ер жетіп қалған еді бір күні жұмыстан кештетіп қайтып келе жатсам үш төрт жігіттің үлкен көшенің бойында орналасқан дүңгіршекті тонап жатқан үстінен түстім үндеместен өтіп кетуге болатын еді бірақ қылмысты істің куәсі бола тұра кетіп қалуға арым жібермеді кеңестік тәрбиенің әсері шығар әй бұлар не деп шеткерек тұрған біреуінің иығына жармаса бергенім сол еді бәрі жабыла кетіп мені тепкінің астына ала кетті әбден тепкілеп алған соң олар табандарын жалтыратып тайып тұрды соның арасынша сатушы милиция шақырып үлгеріпті мен сүйретіліп орнымнан тұрғанша жетіп үлгерген милиция мені бірден тергеудің астына ала жөнелді ақтығымды айтып сатушыдан араша сұрап едім ол менің осы қылмысқа қатысының барын айтып мүлдем ақылға сыймайтын сөздерді айтып кетті сөйтіп оған жақсылық ойлап дауға қалған басымды арашалап алуым мұң болып қалды басқа куәгер жоқ сатушы куәгер болып тұрғандықтан ештеңенің мән жайына бармастан милиция қызметкерлері мені бөлімшеге алды да кетті одан арғысын айтпаса да түсінікті ғой сот кезінде сатушының айтқанынан таңбай безерген қалпына қарап оның да сол қылмысқа қатысы барын сезген едім адам баласының сұрқия қатыгездігімен сол сәтте алғаш рет бетпе -бет, бет келген едім жалғыз ұлымды қарындасыма аманаттап бес жылды арқалап кете бардым жазықсыздан жазықсыз үш жыл түрмеде отырған соң тәртібіме байланысты мені мерзімнен бұрын босатты сол күні ауыр ойдың жетегімен келе жатқанда көшеде мені сенің анаң көлігімен қағып кетті әрине бағдаршамның қызыл түсін көрместен жүре берген менің өзім күнәлімін сондықтан оны бекерге әуреге түсіріп зиянымды тигізгім келмеді оның үстіне тезірек үйіме қайтқым келді бірақ пойызға үлгермей қалғандықтан анаң жанашырлық танытып мені үйіне алып келген еді өзі далаға шығып кеткен соң диванға жатып қалқып кетіппін одан ары не болғанын өзің білесің деді де мұқан үнсіз отырып қалды жібек те ұяттан қызарып ештеңе айтпастан отырып қалды ертесіне институтқа бара жатып әлдебір бойжеткен көлігінің есігін ашып жатқан асқарды көріп қалды да ертесіне институтқа бара жатып әлдебір бойжеткенге көлігінің есігін ашып жатқан асқарды көріп қалды да жанына барып сәлеметсіз бе асқар бұл сіздің қызыңыз ба деп тосыннан сұрақ қойды асқар да еш қысылмастан жібекке жақтырмаған көзбен бір қарап алды да жоқ бұл қыз менің досым иә досым деді де бетін бұрып әкетті содан соң қайта қарады да екеуің мені андумен айналысатын болғансыңдар ма деді зілмен ау әдемі бойжеткен мына кісінің әйелі сізбен жастық қызы барын білесіз бе біраз уақыт көңіл көтерген соң сізді де тастап кететінін ескертіп қояйын деді де өкшесін қадай басып жүріп кетті ана қыздың алдында әлдене деп жауап қайтарудан қысылып қалған асқар тістенген бойы қала берді арада біраз күндер өтсе де жібек анасына ақшаны қалай қайтарудың амалын таба алмай басы қатты ақша үшін өзін қылмысқа итермелеген жандоспен де қарым қатынасын шорт үзіскен бүгін анасы үйге көңілді оралды басқа бір ірі компаниядан жақсы жұмыс тауыпты кешкі ас дайындап болған соң екеуі үстел басына отырысты анасы екеуі әр нәрсені айтысып біраз отырғаннан кейін жәния оған көптен бері айта алмай жүрген шындықты жайып салды да қыстығып жылап жіберді қызының шындықты айта білгеніне жүрегі жібіп кеткен анасы оны кешіріп басынан сипады қызым оған жылап қайтесің енді өзіне үлкен сабақ болды тек әлгі мұқан есімнен шықпай жүр осы уақытқа дейін оған ренжіп жүрсем де неге екенін ойлай берем кінәсіз жанға өзімде бекер жала жауыппын енді оны қайткенде де тауып кешірім сұрағанымыз жөн шығар деді екеуі ақылдаса келе оны іздестірмек болды ол айтқан шағын қалаға таныстары арқылы телефон соғып мұқанның мекен жайын тауып алды арада екі ай өткенде жания мен жібек мұқан тұратын сол қалаға келді міне ол жұмыс істейтін техникалық қызмет көрсету бекеті есіктің алдын сыпырып егде жастағы бір әйел жүр екен жүрексіне басып екеуі сол әйелге жақындап жөн сұрасты байғұс мұқан жақында ғана түрмеден шықты жазықсыз отырып шықты ғой оның кінәсіз сотталуына себепкер болған сатуша ел жақында тағы бір сондай істі ұйымдастырамын деп өзі ұсталыпты ұрлықшылар соның сыбайластары екен мұқан тура жолдан таймаған әрдайым қол ұшын созуға дайын тұратын жақсы адам ғой оны осы маңдағылардың бәрі біледі ал сіз кім боласыз деп әлгі қарт кісі жанияға сауалды жүзбен қарады жания бұл сұраққа ештеңе айта алмай үндемей тұрып қалғаны сол еді аула сыпырушы әйел түсіндім деген сынай танытып ішке кіріп кетті қолының майын шүберекке сүртіп сыртқа шығып келе жатқан мұқан есіктің алдында өзіне қысыла қарап тұрған жанияны көріп кілт тоқтап қалды бір біріне тесіле қарап қалған екеуі үнсіз түсініскендей еді бүгінгі әсерлі әңгімені сыйлаған өмір жолы арнасы кезекті алда күтіп тұрған қызықты оқиғаларды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып арнама тіркелуді ұмытпа